Баршаңызға сәлем, Ереке арнасына қош келдіңіздер. Қараңғы көшеде тентектерден таяқ жеп қалмау үшін не істеу керек? Бокс, күрес, карате. Немесе одан да экзотикалық нәрсе болуы мүмкін бе? Бір қызығы, соңғы нұсқаны көптеген адамдар таңдайды. Жалған шеберлер ешкім қарсы тұра алмайтын жанаспайтын ұрыс техникасын үйретуге уәде береді. Және адамдар оған сенеді. Біз бүгін нағыз жекпе-жекте қолдану мүмкін емес 5 ең пайдасыз жекпе-жек өнерінің тізімін ұсынамыз. Вин Чунь. Брюс Ли шынымен де осы жүйеде жаттығады, және қытайлық кунг-фу шеберлері сіздің аймағыңыздағы кез келген тентекті орнына қоя алады. Бірақ мұндай жетістікке бүкіл өмірін Вин Чуньді зерттеуге арнағандар ғана жете алады. Қалғандары үшін оның әдістерін нақты жағдайда пайдалану ақымақтық. Система. Сіздердің алдыңызда адамдардың жеңіске тек ақыл-ой күштері ғана жететіндеріне өздерін де басқаларды да сендіру әрекеті. Өздеріңіз пайымдасаңыздар болады. Бұл әдісті көшеде қолдануға бола ма? Пікір жазып қалдырып кетіңіздер. Айкидо. Барлық шығыс жекпе-жек өнеріндегідей мәселе. Айкидо тек қарсыластың күшін пайдалануды талап етеді. Білікті шебер әрине шабуылшының импульсын өзіне қарсы пайдалана алады. Әйтсе де, жастайынан бастап, сана жасына дейін қол үзбей қатысқандар ғана шеберлік деңгейіне жетеді. Дильманның жаназусыз шайқасы. Осы жекпе-жек өнерінің инструкторы сыртқа шыққан кезде нәтиже әрқашан бірдей. Шәкірттерін жауды жеңу үшін джедайдың күшін пайдалануға шақыратын адамнан басқа ештеңе күту қиын болар. Мына кадрлардан оның іс-әрекеті қандай күлкілі екенін көруге болады. Сіз осы жекпе-жек өнерін үйренер ме едіңіз? Сары бамбук. Әдемі Бали аралының жауынгерлік өнері. Оны ұстанушылар жауды тоқтату үшін психикалық энергияны пайдаланады. Шындығында, сары бамбук кланының жігіттері өздерін нағыз сиқыршылар деп санайды. Және нақты өмірде олардың айлалары мүлдем жұмыс істемейтіні маңызды емес. Ең бастысы сену. Мына видеоны көрсеңіз, кем дегенде сіздің көңіл күйіңіз көтеріледі. Ал сіздер кірпінің неге ісініп кететінін білесіздер ме? Білмесеңіздер мына сілтеме арқылы өтіп, видеоны қарасаңыздар болады.